Қайырлы кеш құрметті көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы, суырды аудармада Жангүл Жүнісова. Алдымен әлқиссасын айтайын. Бобровка кентінің тұрғындары таза ауыз суға жармай отыр. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов тұрғындармен кездесті. Елімізде пилоттық режимде цифрлық картаны енгізу басталды. Қазіргі уақытта онда 6 миллионнан астам жанұя тіркелген. Республика күні Семейде кең көлемде аталып өтіледі. Жоспарланған шаралар туралы бірер минуттардан соң. Ағымдағы жылдың 42 айының қорытындысы бойынша Қазақстанда көмір бір айда 2,19%-ға және бір жылда 10,18%-ға қымбаттаған деп хабарлайды Қазақпарат. Биылғы қаңтар-тамыз айларында лигнит пен көмір концентратын қоса алғанда тас көмірін өндіру көлемі 76,5 миллион тоннаны құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,5%-ға артық. Оның 70,6 миллион тоннасы тікелей тас көмірге, 3,1 миллион тоннасы лигнитке, 2,7 миллион тоннасы көмір концентратына тиесілі. Биыл қаңтар-шілдеде отандық компаниялар осы өнімдерге сұранысты 99,6%-ға қамтамасыз етті. Экспорт артып 20,9 миллион тоннаға жетті. Ал ішкі нарықта сату көлемі өсіп, қаңтар-шілдеде 45,7 миллион тоннаны құрады. Осы жылдың 42 айының қорытындысы бойынша Қазақстанда тас көмір халық үшін бір айда 2,19%-ға және бір жылда 10,18%-ға қымбаттады. Сенат депутаты Айнұр Арғынбекова Абай облысының ескірген жылу электр орталығы мәселесін көтеріп, премьер-министрге сауал жолдаған еді. Онда сенатор жылу маусымы кезінде жағдайы нашар жергілікті жылу электр орталығы семейліктердің денсаулығы мен өміріне қауіп төндіріп отырғанын айтқан. Бұған қатысты облыс әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков кәсіпорынның жұмысына түсініктеме берді. Дмитрий Гариков жыл сайын жылу жерлерінде апаттар орын алатын туралы айтып, жылу коммунэнерго кәсіпорындағы мәселелерге тоқталды. Бүгінде кәсіпорында белгілі бір қиындықтар бар. Жалпы кредиторлық берешек шамамен 2,19 миллиард теңгені құрайды. Бұл бір жылдың ішінде жиналған қарыз емес. Айтып өткеніміздей, бұған дейінде 3,5 жыл бойы суға берешек төленбеген, яғни жылу коммунэнерго Семей су арнасына қарыз. Көмір бойынша біраз берешек бар, сондай-ақ жалақы бойынша шамамен 300 миллион теңге қарыз. Осы мәселелердің барлығы қазір шешілуде. Кәсіпорынның қарыздары бар екені бұрыннан белгілі. Бірнеше ай бұрын Дмитрий Гариков жылу коммунэнерго мекемесінің көмір өндіруші кәсіпорынға шамамен 400 миллион теңге қарыз екенін, қарыз өтелмеген жағдайда көмірді жөнелтуге мәселелер туындауы мүмкін екенін айтқан болатын. Жылу коммунэнерго бүгінгі таңда қаражыраға қарыз. Көмір үшін шамамен 440 миллион теңге төлеу керек. Қаражыра жылу коммунэнергоны сотқа берді. Шоттарын бұғаттауы мүмкін. Бүгінгі таңда бізде көмір жөнелту басталған жоқ. Қазір облыс әкімі орынбасарының айтуынша кәсіпорын тұрақты режимде жұмыс істейді. Көмір тапшылығы жоқ. Нормативный 10-дневный запас должен составлять 28. Нормативтік 10 күндік қор 28 мың тоннаны құрауы тиіс. Бүгінде қаламыздың қазандықтарына 40,5 мың көмір жеткізілді. Яғни нормативтік қордан артық және күн сайын шамамен 20 вагон көмір түседі. Қор көбейіп келеді. Жалпы кәсіпорынның техникалық құрамдас бөлігі бойынша бүгінгі таңда отын қоры бойынша ешқандай мәселе жоқ. Сондай-ақ Дмитрий Гариков қазандықтардың техникалық жағдайының жарамды екенін атап өтті. Соңғы 3 жылда оларды жөндеуге қаражат жеткілікті бөлінген. Қазір жылу коммунэнерго кәсіпорны қызметкерлерінің жалақысын көтеру мәселесі қарастырылуда. Рүстем Қайратұлы, Эльмира Жүсінбекқызы, Ботагөз Андыбаева, Семей телеарнасы. Республика күні Қазақстанның жаңа тарихында еліміздің басты мерекелерінің бірі болып қайта оралды. Осы орайда Абай облысы бойынша қалалар мен аудандарда 200-ден астам түрлі деңгейдегі мәдени көпшілік іс-шаралар ұйымдастырылады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметіндегі өткен брифингте айтылды. Толығырақ сюжетте. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев республика күні мәртебесін қайта қалпына келтіруді және оны 25 қазанда ұлттық мереке ретінде атап өтуді ұсынды. Осыған орай Абай облысында республика күнін мерекелеуге дайындық жүргізілуде. Оның барысында салтанатты және мәдени бұқаралық іс-шаралар өткізу жоспарланған. Мереке күні облыстың орталық алаңдарында саябақтар мен скверлерде жаппай халықтық мерекелер, жәрмеңкелер, көрмелер, концерттер ұйымдастырылады. Мерекенің
şeңберінде Қыран елім Қазақстаным деген патриоттық акция ұйымдастырылып жатыр. Ол не осы қазан айының басында құттықтау шаралары, мерекелік концерттер осы әлеуметтік желілерде барлығында ұйымдастырылып, қазіргі күні басталып кетті. Жалпы барлық өткізілетін мәдени бұқаралық іс-шаралар халықтық мерекелеу барлығы осы республика күнін атап өтуге байланысты бағытталып отыр. Республика күні 2009 жылға дейін ұлттық және мемлекеттік мереке ретінде аталып өтті. Араға 13 жыл салып, Қазақстанның жаңа тарихында еліміздің басты мерекелерінің бірі болып қайта оралды. Мы считаем, что жителям и гостям Семей қаласы мен аудан орталықтарының тұрғындары және қонақтарына мереке күні ұйымдастырылатын іс-шаралар естен кетпес әсер қалдырады деген ойдамыз. Біздің жерлестеріміздің көңіл-күйлері көтеріңкі болады деген сенімдеміз. Сондай-ақ республика күні қарсаңында бірқатар нысандар ашылып, жаңа пәтер иелеріне баспана кілттерін табыстау жоспарлануда. Аслан Ертісбаев, Әлжан Бейсенгазинов, Семей телеарнасы. Бобровка кентінің тұрғындары таза ауыз суға жармай отыр. Мұнымен қоса қоқыс, жол және қоғамдық көлік мәселесі тұрғындарды алаңдатуда. Осыған орай қала әкімі Нұрбол Тұрсағатов Бобровка және Мұрат саяжайларының тұрғындарымен кездесті. Сюжетке назар аударайық. Цеменшілер кенті, Нахаловка шағын ауданы, Бобровка кенті, Западный және Мұрат саяжайының тұрғындары шахар басшысына бірнеше жылдар бойы шешілмей келе жатқан мәселелерді айтып шағымданды. Алдымен тұрғындар ауыз су мәселесін көтерді. Бұл тақырыпты жиналғандар бірнеше рет қозғаған, алайда сол уақыттан бері өзгеріс жоқ. Қаншама әлеуметтік желіге де жаздым, 10 жыл көлемінде ауыз су проблемасымен алысып келе жатырмын. Енді ол өтірге емес. Колонканы қойдырттық, айтып барып басқа көшеге қойып берді. Соны қазып су тартқызуға біздің жағдайымыз келмейді. Жағында енді қысқасын айтқанда қаражат мәселесі қиындау. Бізге соған үйге тақаулау тартқызып берсеңіз, тіпті өзіміз кіргіздіртіп алар едік. Осы бұрынғы әкімдерде бір екі мәселе болған, бірақ әкімшілік ауысып айтып бүйтіп, сонымен орындалмай қалып жатыр. Су бойынша, колонка тарту бойынша енді әрине ойланамыз. Қазір мен сіздерге конкретно сұрақтарын айтпай тұрмын, бірақ келесі кездескен кезде бұл сұрақтарға міне осыны осы уақытта, осыны осы уақытта жасаймыз деп точно ответін айтатын боламыз. Мұнымен қоса кентке қатынайтын автобустардың саны аз. Қыс кезінде бұл жағдай балалардың денсаулығына кері әсер ете ме деп алаңдаған тұрғындар қоғамдық көлік мәселесін шешіп беруді сұрап отыр. 15-ші автобус бар жоғы үшеу, ары кетсе төртеу жүреді. 18-ші автобус екеу ақ жүреді. 39, 48, 9-ші автобустарда солай. Таңертеңгі уақытта балалар сабаққа бара алмайды, әркімнің такси жалдауға, әркімнің үйде көлік жоқ. Сабаққа барғанда балаларымыз келгенде түйме сүзілген, құртқылары жыртылған, сұлқалардың аузы ашық, сұлқалары үзіліп, баламыз сабақтан емес, немерелеріміз соғыстан қайтқанда келеді. Негізі саяжайға ол мынау заң бойынша жаздың күні ғана ол маршрут жүру керек. Қысы 1 минут тыңдаңыздар. Енді қыстың күні маршрутты біз ана перевозчик бар, солардан сұрап, оны қазір енді қандай қиын болса да айтып отырмын, мына қалып тұрғаннан кейін көмектесу керек. Сондықтан да біз қазір ойланайық, бірақ та енді ол автобустың мәселесін көбейту жағынан өте қиындау жағдай болатын шығар. Бірақ та может быть балалар шығатын уақытты белгілеп точно. Тұрғындар кенттің тазалығы мәселесін де көтерді. Себебі қазір балалар үйілген қоқыс арасымен өтіп мектепке баруға мәжбүр. Мусор үйіліп қалды, біздің көшені ал, ал деп. Лично мен өзім постоянно звонда болып шақыртып отырдым. Одан кейін бұрын кооперативтан шығатын, айына 2 рет жинайтын, 800 теңгеден, 600 теңгеден бе мусорға светке қосып төлейтін біз квитанциямен. Қазір олар не бір жылдан асты мусор алынбайды. Көше толы мусор. Ешкімге ештеңке керек жоқ. Ең бірінші өзімізден бастайық. Иә. Сіздер лақтырып-лақтырып кетесіздер, біз жинаймыз артынан. Мен нарада ана жол простетіп қаншама мусорды жинаттырдым. Қайтадан төгіп жатыр. Қайтадан төгіп жатыр. Полиция қойып қойдым нарада. Қайтадан КамАЗ мен тағы басы. Таптыңыздар ма? Ақ беріңіздер. Біз дайынбыз ары қарай оны. Штраф салуға тартам. Мен жаңа участковый инспекцияның басшыларын бәрін жинап алып мен таңертең тағы жүріп өттім де.
Нұрбол Нұрсағатов қаламыздың тұрғын үй коммуналдық және көлік инфрақұрылымын дамыту барысында атқарылатын жұмыстардың көп екенін айтты. Бұған қоса халық пен әкімдік арасындағы байланысты арттыру үшін шеткері аумақтарда орналасқан елді мекендерде қала әкімінің өкілдері жұмыс істейтін болады. Айта кетейік, жиын кезінде қала әкіміне Мұрат саяжай тұрғындары тарапынан көптеген арыз-шағымдар түсті. Осыған байланысты шаһар басшысы саяжай тұрғындарымен жеке кездесу өткізуге уәде берді. Рүстем Қайралтұлы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Электр жабдықтарының бұзылуы, жанар жағармай жүйесінің ақауы, салонда шылым шегу, сайып келгенде көлік иесінің машинадағы өрт қауіпсіздігіне салғырт қарауы көліктегі өрттің басты себебіне айналып отыр. Машинадағы электр жабдықтары жанар жағармай мен синтетикалық материалдар тез тұтанатыны белгілі. Нәтижесінде көлік санаулы 3-4 минуттың ішінде жанып кетуі мүмкін. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының сөзінше, автокөліктегі өрт қыс кезінде де орын алып жатады. Оған суықтан оталмай қалған көліктің қозғалтқышына ашық отты жағып жылыту себеп. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, жыл басынан бері облысымызда 19 көлік өрті тіркелген. Оның 8-і қаламызда орын алса, 4 жағдай Аягөз қаласында болған. Үржар және Көкпекті аудандарында 4 автокөлік жанып кеткен. Сонымен қатар Ақсуат, Жарма аудандары мен Курчатов қаласында дәл осындай 3 жағдай тіркелген. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері көлік иелерін барынша мұқият болуға шақырады. Сондай-ақ, өрт шыққан жағдайда дереу 101 нөмірі арқылы өрт сөндіру қызметіне хабарлау керектігін ескертеді. Причинами пожара явилось. Өрттің шығуына негізінен автокөлік құралдарын техникалық пайдалану ережелерін бұзу немесе қысқа тұйықталу себеп болып жатады. Шығарылғанына 20 жылдан асқан автокөлік құралдары тез тұтанады. Сондықтан ондай көліктердің жүргізушілерге өрт сөндіру құралдарын жиі тексеруге кеңес береміз. Сондай-ақ техникалық тексеруден өту маңызды. Абай облысының өңірлік коммуникациялар қызметінде Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, Еңбек және әлеуметтік қорғау комитетінің Абай облысы бойынша департаменті өкілдерінің қатысуымен брифинг өтті. Оның барысында әлеуметтік жәрдемақыларды тағайындаулардың жаңа түрлері туралы айтылды. Президент тапсырмасы бойынша ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап пилоттық режимде цифрлық картаны енгізу басталды. Бұл азаматтардың әлеуметтік мәртебесіне байланысты кепілдендірілген мемлекеттік қолдаудың қандай да бір түрін алу құқықтары туралы ақпараттандыратын күнделікті электрондық хабарлама. Қазіргі уақытта отбасының цифрлық картасында 6 миллионнан астам жанұяның, сондай-ақ 19 миллион отбасы мүшесінің деректері бар. Вводится ряд нововведений, направленных на усиление уже действующих мер поддержки. Отбасылардың жекелеген санаттары үшін қолданыстағы қолдау шараларын күшейтуге бағытталған бірқатар жаңа енгізілімдер бар. Солардың бірі бала күтімі бойынша жәрдемақы төлеу мерзімін 1 жастан 1,5 жасқа дейін ұлғайту. Бұл норма жұмыс істейтін әйелдермен қатар жұмыс істемейтіндерге де қатысты. Жалпы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі азаматтардың еңбекке қабілеті мен асыраушысынан және жұмысынан айырылуы, жүктілікке және босануға байланысты табысы мен жаңа туған баланы асырап алуға байланысты табысынан және 1 жасқа толғанға дейін бала күтіміне байланысты табысынан айырылуы сынды 6 әлеуметтік тәуекел туындаған жағдайда халықты қорғауды көздейді. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап тізбе әлеуметтік қорғау саласында кеңейтілетін болады. 2024 жылдан бастап денсаулық сақтау және білім беру салаларында мемлекеттік кепілдіктер енгізілетін болады. Ал 2025 жылдан бастап мемлекеттік кепілдіктердің барлық түрлері қамтылады. На сегодняшний день обязательным социальным страхованием бүгінгі күні міндетті әлеуметтік сақтандырумен 6 миллион 600 адам қамтылды. 8 ай ішінде жалпы Шығыс Қазақстан облысын алсақ, жақында бөлінгендіктен 21,2 миллиард теңге төленді. Бірақ Абай облысы бойынша жыл соңына дейін жүйеге қатысушылар 15 миллиард теңге алады деп болжануда. Отбасы мен балаларды қолдаудың бүгінгі моделі мемлекеттік жәрдем ақылары мен төлемдердің алты түрін қамтиды. Осыған байланысты елімізде мүгедектігі бар жандарды оңалтудың тиімді шараларын қабылдау үшін тәжірибелі дәрігерлер жұмылдырылатын медициналық әлеуметтік сараптамаларды жүргізудің маңыздылығы атап өтілді.
Область Абай выполнила данный план на сегодняшний день. Абай облысы осы жоспарды орындады. Бүгінгі таңда көрсетілген мемлекеттік қызметтердің 22,7% сырттай куәландырылды. Азаматтар медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу нәтижелерін электрондық үкіметтің веб-порталындағы жеке кабинетінде немесе тұрғылықты жері бойынша алады. Айта кетерлігі 2023 жылдан бастап бала күтімі бойынша жәрдемақы төлеу мерзімі 1 жылдан 1,5 жылға дейін ұзартылады. Сонымен қатар өзгерістер зейнетақы жүйесіне де әсер етеді. Оның ішінде әйелдердің зейнеткерлік жасын кезең-кезеңімен арттыру тоқтатылады. Әлеуметтік кодексінің жобасына сәйкес 2023 жылғы қаңтардан бастап 2027 жылға дейін елдегі ең төменгі базалық зейнетақы мөлшерін ең төменгі күнкөріс деңгейінен 54%-дан 70%-ға дейін көтеріледі. Осы кезеңде базалық зейнетақы мөлшері орта есеппен 51%-ға өсуі тиіс. Аслан Ертісбаев, Эльмира Жүсінбекқызы, Айнұр Қасым, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Семейде қалалық ардагерлер кеңесінің отырысы өтті. Жиынға қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов пен Абай облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұрат Алин және зиялы қауым өкілдері ардагерлер қатысты. Ардагерлер кеңесі өнеге бастауы. Бүгінде қариялар қол қусырып отырмай, қоғамдық өмірге етене араласып, жастарға үнемі жол көрсетіп, олардың ұлттық болмыс пен құндылықты бойына сіңіру үшін ақыл кеңестерін аямайды. Отырыс барысында әр салада қаланың дамуына үлес қосқан 39 адам ардагерлер кеңесіне мүше болды. Олар Семей қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы етіп, Қанатқали Құндақовты бір ауыздан сайлады. Қанатқали Құндақұлы 15 жылдай әлеуметтік көші-қон мәдениет салаларында қызмет еткен. Ал қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары болып Рақымбаева Анаргүл сайланды. Анаргүл Төлеутайқызы ұзақ жылдар бойы білім саласында еңбек еткен. Бүгін жаңа көрдіңіздер, пленумда сайлады. Мен шамам келгенше қызмет істеймін. Өзі халықпен қызмет істеген менің ойымда жазылған ғой деп. Алдыменен жаңағы 31 адам совет мүшелерімен ақылдаса отырып, план жасаймыз, жоспар. Қаланың әрбір саласына көркеюіне, көгалдандыруына, қалаға өнеркәсіп орындарын ашуға біз енді біз бұйыра алмаймыз. Біз жай кеңес береміз. Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының бастамасымен шаһарымызда 5-ші республикалық қайырымдылық керуені байқауы басталды. Байқау халықтың азаматтық бастамаларын жандандыруға және адамгершілік құндылықтарды, соның ішінде мейірімділік, қайырымдылық, қамқорлық пен гуманизмді нығайтуға бағытталған. Оған белсенді азаматтық ұстанымы игі істер мен іс-әрекеттер арқылы қаланың әлеуметтік және қоғамдық мәселелері мен міндеттерін шешуге үлес қосып жүрген жеке және заңды тұлғалар қатыса алады. Ағымдағы жылы байқау лауреаттары 7 аталым бойынша анықталады. Олар Асар, Туған жер, Батыл жүрек, Мейірім жолында, Қайырымдылық тарихы, Бала жүрегі және Жануарларға мейірім. Айта кетейік, конкурсқа қатысуға өтінімдерді қабылдау 30 желтоқсанға дейін жалғасады. Одан әрі қайырымдылық керуені атқарушы комитеті жеңімпаздарды анықтайды. Байқау лауреаттары адамдардың, жануарлардың өмірін сақтап қалуға көмектесетін қоршаған әлемді, экологияны, білімге, қаламызға немесе халқымызға көмектескен адамдарды ұсына алады. Бұл адамдар осы қайырымдылық керуеніне қатысады. Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен Қазақстандық қоғамдық даму институты балалар жылы аясында республикалық балалар оқулары байқауларын өткізуде. Жобаның басты мақсаты жас буынның кітап оқуға қызығушылығын арттыру, қазақ және шетел әдебиетін терең зерттеуге шақыру. Осы мақсатта Семейде республикалық балалар оқулары байқауының 2-ші облыстық кезеңі өтті. Семей қаласындағы номер 4-ші мектепте алғашқы рет республикалық балалар оқуларының 2-ші облыстық кезеңі өтті. Байқаудың 1-ші кезеңі 23 қыркүйекте өңірлердегі аудандар мен қалаларда өткен болатын. 2-ші облыстық кезеңі 17 облыс пен 3 республикалық маңызы бар қалаларда ұйымдастырылды. Республикалық 3-ші кезеңі 2-ші қарашада өтеді. Биыл бұл байқауға еліміздің 17 өңірінен және 3 республикалық маңызы бар қалалардың оқушылары қатысуда. Жалпы байқаудың мақсаты кітап оқуға деген қызығушылық
арттыру, қазақ және шетел әдебиеттерін оқуға шақыру, сондай-ақ жастарды отансүйгіштік қасиеттерге қалыптастыру. Республикалық балалар оқуларының облыстық кезеңінде аудандық және қалалық сайыстарда жеңімпаз атанған оқушылар өзара бақ сынады. Олар 4 аталым бойынша, яғни бастауыш сынып, орта сынып және жоғары сыныптар бойынша сынға түскен. Байқауға қатысушылардың үлкен дайықпен келгендері байқауға болады. Бүгінгі таңда біздің Абай облысына қарасты 10 аудан көлемінде бірінші аудандық және қалалық кезеңдер өтті. Мен содан іріктелген балаларымыз 4 номинация бойынша, яғни бастауыш сынып, орта буын және жоғары сыныптар бойынша 4 айдармен бұл оқушылардың жеңіп бүгінгі таңда облыстық кезеңге келіп отыр. Ендігі бүгінгі біздің мақсатымыз осы оқуға құштар, кітап құмар шәкірттердің дүлдүлін таңдап осы 4 номинациядан 4 қана баланы біз республикалық сайысқа жолдама беретін боламыз. Байқауға бүгінгі таңда әр ауданнан 4 баладан 25 оқушы келіп отыр. Қатысушылар жеңіске жетеміз деген жігермен келгенмен, байқаудың сынынан өтудің оңай емес екенін де ескерген жөн. Сайыс 2 кезеңнен тұрады. 2 деңгейде өтеді. Бірінші балалар оқыған кітаптар, берілген кітаптар бойынша қазір тест жұмысын жасады. Ол оқушыларымыздың бұл кітаптарды қаншалықты меңгергендігін, білімдерін сарапқа салу мақсатында болса, екінші турында бұл балаларымыз осы оқыған кітаптары бойынша эссе жазатын болады. Эсседе өздерінің пікірлерін, ойларын осы кітаптар туралы ойларын өздері қорытындырап, сыни тұрғыдан эссе жазатын болады. Қатысушылардың айтуынша, шығармашылық байқау өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Сайыс басталмас бұрын оқушылардың көңіл-күйлерін көтеру мақсатында концерттік бағдарлама ұсынылды. Сондай-ақ, 2 кезеңнің арасында оларға демалуға уақыт берілді. Ұнады, әсіресе өлең айтты ғой қыздар, сол кезде ұнады және демалуға уақыт беретіндер ұнады. Байқау Қазақстан Республикасының Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен Қазақстандық қоғамдық даму институты КЕАқ ұйымдастыруымен биыл 2-ші рет өткізіліп отыр. Облыстық байқаудан үздік шыққан оқушылар республикалық сында Абай облысының намысын қорғайтын болады. Жүлделі орын алғандар дәрежелі дипломдар мен бағалы сыйлықтармен марапатталады. Ерасыл Дүйсенбеков, Эльмира Жүрсінбекқызы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Ал бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Келесіде жүздескенше.